Ел президентінің бастамасымен былтыр азаматтық істер жөніндегі ауданаралық соты құрылды. Жарты жылдың ішінде оларға 23 мыңнан аса талап арыз түскен. Оның қазір 17 мыңы қаралып аяқталды. Мамандардың сөзінше, қалада қаралған істердің басым бөлігі аталған сотқа тиесілі. Судья оның 45% ана тілімізде жүргізілетінін айтады. Әр судьяның өндірісінде 100-200-дей іс ұдайы болып отырады, сол қаралып отырады, даулар шешіліп отырады. Тіл мәселесіне келетін болсақ, сотта екі тілде жүргізіледі, қазақ-орыс тілдерінде өздеріңіз білесіздер. Талап арыздардың, азаматтық істердің қазақ тілінде қарау үлесі 45%-ді құрайды. Басқа солтүстік облыстардағы соттарға қарайтын болсақ, ол жақтарда 5-10%-ға да жетпейді. Сонда бізге түсетін талап арыздардың теңдей жартысы орысша, теңдей жартысы қазақша. Мамандар сотқа азаматтардың көп жердауына байланысты жүгінетінін айтады. Оның ішінде жеке меншігі біреудің учаскесімен қосылып кету, немесе картада дұрыс сызылмау салдарынан жері басқа біреудің атына өтіп кету жағдайлары тіркелген. Сәйкесінше мұндай істерді қарап, ақ-қарасын анықтау ұзақ уақытты талап етеді, дейді сот төрағасы. Жердің орналасу жағдайына байланысты күрделілігі сонымен байланыстырылады. Халықтардың дауларын осы заңға сәйкес жер кадастры мамандарын қатыстыра отырып, керек болатын болса сот сараптамасын тағандай отырып, кімнің жері қай жерде орналасқанын біз қазір компьютер арқылы бізге мамандар белгілеп береді, соған қарап біз дауды шешіп отырамыз. Азаматтық істер бойынша 9400 шешім шығарылса, оның 1400-іне медиация мамандары атсалысқан. Бұл сала бойынша 5 судья тағайындалып, қазір жеңіл дауларды екі жақты келісім арқылы шешу жолын қарастырып жатыр. Асель Мәлік, Талғат Абдынабиев, Ерболат Тұрсынбай, Утырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.